Сәлеметсіздер ме? Дарын республикалық ғылыми-практикалық орталығы ұйымдастырған үздік авторлық жобаға мен өз жобамды ұсынып отырмын. Бұл жоба қазақ тілінен білім алушылардың функционалдық сауаттылығын дамытуға арналады. Бұл жобаның негізгі жаңашылдығы мұнда IELTS стратегиялары арқылы оқушылардың оқу сауаттылығын дамытуға мүмкіндік береміз. Жалпы қазақ тілінде IELTS стратегиялары бойынша тапсырмалар жақсы құрастырылған. Енді келесі кезекте осы тапсырмаларды орындау барысында оқушыларда қиындықтар туындап жатты. Яғни орындауды мұғалімдер әртүрлі жолмен шешіп жатты, ал мен осы IELTS стратегиялары арқылы оқушылардың функционалдық сауаттылығын дамытуға өзімнің бағдарламамды ұсынып отырмын. Бұл бағдарламаның негізгі мақсаты қазіргі жаһандану заманында халықаралық стратегияларға сүйене отырып, білім алушылардың дағдыларын дамыту. Жалпы бұл мәселе ұлттық іс-қимыл жоспарында да негізгі міндет ретінде берілген. Одан мысал келтіретін болсақ, мектеп оқушыларының функционалдық сауаттылығын дамытудың отандық және халықаралық практикасын зерделеу міндеті енгізілген. Яғни осы міндетке сүйене отырып, біз осы бағдарламаны оқушыларға ұсынып отырмыз. Бұл бағдарлама арқылы оқушылар функционалдық сауаттылығын дамыта алады. Бағдарламада негізгі ұсынылатын әдістер, ең бірінші ақпараттық бөлімде IELTS лайфхактары берілген, ал оқылым бөлімінде жылдам оқу техникасының түрлері skimming, scanning, detailed reading сияқты түрлері арқылы жылдам оқуға үйрете аламыз. Ал жазылым бөлімінде жазылымның түрлі инфографикалармен жұмыс істеу дағдыларын дамытамыз. Ал эссе түрлерімен жұмыс бөлімінде эссенің аргументті және контраргументті пайдалану мәселелерімен жұмыс жасаймыз. Жалпы осы стратегиялар арқылы жұмыс жасағанда балалар қандай нәтижеге қол жеткізеді? Жалпы айтылым стратегияларының өзі сұрақтарды түрлі салаларға бөліп берген. Бұл сұрақтар мысалға салыстыру сұрақтарын алатын болсақ, қарттар мен жастардың бірдей хобби бар ма деген сияқты. Немесе болашақ туралы сұрақтарға келетін болсақ, болашақта автомобильдер қандай болуы мүмкін? Яғни бұл сұрақтар балалардың болашақ туралы ойлауына, немесе кез келген затты салыстыра зерттеуіне, зерделеуге алып келеді. Ал жазылымда мысалға инфографиканы сипаттауда нақты әдіс тәсілдер беретін болсақ, мұнда балалар өз бетінше зерттеуге бейім болады. Жалпы осы стратегиялардың қолдана отырып, біз жалпы не ала аламыз? Стратегияларды ең бірінші ана тілде қолдану, яғни осы стратегияларды қолдану арқылы мақсатқа нақты қадамдар арқылы жетуге жетелейді, және қазақ тіліндегі IELTS стратегияларының нұсқасын қалыптастыра аламыз. Келесі кезең бұл осы стратегиялар арқылы жалпы балалардың егер функционалдық сауаттылығы артатын болса, бұны жалпы өмірде де қолданалады, кез келген пәнде де қолданады. Сондықтан бұл бағдарлама жалпы көптеген мәселелерді шеше алады деп ұсынып отырмыз.